жоқ, бірден пас асырды. Және қорғаушылар өз орында. Самат Сумақов. Солға қарай. Бачаров. Азат Нұрғалиев. Және Маров оған қарсы. Маровқа тиді ме? Жоқ, жоқ, жоқ. Доп, Азат Нұрғалиевке соңғы болып тиген. Екен, ал Марат Хайрулин неге көңілі толмай жатыр. Пенальти? Ордабас командасына мүмкіндік бар. Анатолий Вишниченко барынша тәртіп сақтауда. Және Азат Нұрғалиев соққы. Және гол. Және гол. Есеп 2-2. Ойының 85-ші минутында Алексей Петрушиннің командасы сырт алаңнан бір ұпай алып кетуге жақын. Ойының аяқталуына 5 минуттай уақыт бар. Бірақта 1 метрлік айып соққысын беру керек емес секілді көрінеді. Қайталап көру керек енді бұл жерде. Айтып-айтпай не керек?